Ассаламу алейкум, тікелей эфирде бастарнаның түскі жаңалықтары сіздермен бірге мен Азамат Әбілқайыр, Сурлы аудармада Жанбота Сәрсенбаева. Әмірліктерге ресми сапары кезінде мемлекет басшысы ірі инвесторлармен кездесті. Қасым Жомарт Тоқаев алдымен әлемдегі жетекші мұнай компаниясының бас директоры Султан Ахмед Әл-Джабермен жолықты. Бұл кәсіпорын Біріккен Араб Әмірліктеріндегі мұнай мен газ өндіретін жетекші, ал әлем бойынша төртінші алып компания. Ондағы қара алтын қора шамамен 100 миллиард баррельге жуықтайды. Кәсіпорын күніне 2,4 миллион баррельге дейін мұнай өндіреді. Кездесу барысында тараптар әлемдік нарық мұнай мен газ өндірісі жөнінде пікір алмасып, осы саланың Қазақстан мен Біріккен Араб Әмірліктері экономикасының негізін құрайтынын айтты. Қасым Жомарт Тоқаев еліміздің мұнай-газ саласы бойынша көмірсутектерін терең өңдеуге басымдық беріп отырғанын, осыған байланысты Қазақстанда мұнай химия саласындағы жобаларды дамытуға қолайлы жағдай жасалғанын атап өтті. Осыдан кейін президент Әл-Новейс инвестмент компаниясының басқарма төрағасы Хусейн Әл-Новейспен кездесті. Біріккен Араб Әмірліктерінде ғана емес, таяу шығыс аймағындағы ең ірі инвестициялық ұйым саналатын бұл компания көп салалы бизнес жүргізіп келеді. Оның 10 жылдық айналымы 1 миллиард доллардан асады. Хусейн Әл-Новейс Қасым Жомарт Тоқаевқа өнеркәсіп, энергетика, инфрақұрылым, денсаулық сақтау және тағы да басқа салалар бойынша атқарып жатқан жұмыстары жайлы мағлұмат берді. Мемлекет басшысы Қазақстанның жаңартылған энергия көздеріне инвестиция салып, аталған саланы ілгерілету үшін 2013 жылдан бері елді жасыл экономикаға өткізу тұжырымдамасы жүзеге асырылып жатқаны туралы айтты. Сондай-ақ елімізде мемлекеттік жекеменшік әріптестік бойынша көптеген жобалардың қолға алынғанын, 2025 жылға дейінгі денсаулық сақтау саласын дамыту бағдарламасының қабылданғанын атап өтті. Елордадағы Абу-Даби Плаза кешені биыл жазда қолданысқа беріледі. Бұл туралы Қасым Жомарт Тоқаев пен құрылысқа жауапты компанияның басшысы Мухаммед Әл-Мүбәрәктің кездесуі кезінде мәлім болды. Араб кәсіпкері құрылысты аяқтау алдағы шілде айына жоспарланған деді. Қала күні кезінде кешенді ел игілігіне беру көзделген екен. Қасым Жомарт Тоқаев әңгімелесу барысында туризм индустриясындағы ынтымақтастықтың әлеуетіне назар аударды. Одан бөлек Қазақстанда басымдыққа ие 10 туристік бағыттың анықталғанын атап өтіп, оларды әлемдік деңгейдегі барлық қажетті туристік инфрақұрылыммен қамтамасыз ету жоспарланып отырғанын айтты. Аталған салаға мемлекеттік қолдау көрсету шаралары, оның ішінде салықтық жеңілдіктер, базалық инфрақұрылыммен қамтамасыз ету жұмыстары жүргізілуде. Қазақстан президенті Абу-Даби Global Market еркін экономикалық аймағы директорлар кеңесінің төрағасы мемлекеттік министр Ахмед Әли Әл-Сайхпен де кездесу өткізді. Тараптар Абу-Даби еркін экономикалық аймағының Астана халықаралық қаржы орталығымен бірлескен жобаларының жүзеге асырылуы жайында әңгімелесті. Ахмед Әли Әл-Сайхтың айтуынша, өзара ынтымақтастықтың дамыту жөнінде нақты жоспарлар бар. Қасым Жомарт Тоқаев Абу-Даби Global Market еркін экономикалық аймағының елімізде атқарып жатқан жұмысына ризашылық білдіріп, қаржы нарығын реттеу саласындағы ықпалдастықты нығайтуға ниетті екенін атап өтті. Президенттің Біріккен Араб Әмірліктеріне ресми сапары бүгінде жалғасады. Бұл туралы толығырақ қорытынды жаңалықтарымыздан біле аласыздар. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қатты боран салдарынан қаңтардың 24-нен бастап республикалық және облыстық маңызға ие жолдар 106 рет жабылған. 10 аймақ бойынша 93 дауылды ескерту жарияланды. Бұл жайында төтенше жағдайлар комитетінің өкілдері мәлімдеп отыр. Құтқарушылар қар құрсауында қалған 2000-ға жуық адамды шығарып алған. Сондай-ақ 2000-нен астам техника да бар. Табиғаттың тосын мінезінен әсіресе Қарағанды облысы мен ақмолалықтар қиыншылық көріп отыр. Нұрсұлтан қаласында жарияланған төтенше жағдай еш өзгеріссіз қала бермек. Кеше түнгі сағат 3-тен бастап Нұрсұлтан мен Щучинск арасында үлкен колонна тұрып қалды. Оны Ақкөлге дейін шығарып салдық. Бұл 140 техника мен 382 адам. Қазір адамдар колледж бен мәдениет үйіне жайғастырылды. Барлығына тамақ берілді. Әзірге жол жоқ. Сол себепті оларды Елорда мен Көкшетауға эвакуациялау мәселесі қаралып жатыр. Ақмола облысында ауа райына байланысты жағдай әлі де қиын. Мәселен, өткен тәуліктің өзінде жолда қалған 157 адам құтқарылған.
Олардың арасында 13 бала бар. Атап айтса, құтқарушылар Шучинск-Нұрсұлтан тас жолының 2 күннен бер жабық тұруы себепті жолда қалуға мәжбүр болған 56 адамды аудан орталығындағы жылыту бекеттеріне жеткізген. Кеше облыстық төтенше жағдайлар департаменті ондай көліктердің саны 600-ге жуықтайды деген болатын. Айта кетейік, аймақта қазір Нұрсұлтан-Павлодар, Нұрсұлтан-Шучинск секілді бірқатар жолдар әлі де жабық тұр. Қазір оларда қар тазалау жұмыстары жүріп жатыр. Ақмола облысында ауа райының қолайсыздығына байланысты азық-түлік бағасын бақылап отыру үшін арнайы жедел желі іске қосылды. Оның мақсаты оңтайлы сәтті пайдаланып, халыққа күнделікті қажет тауарлардың бағасын қымбаттатып, оңай олжа тапқысы келетін пысықайлардың әрекетіне тосқауыл қою. Облыстық кәсіпкерлік және өнеркәсіп басқармасы өкілдерінің сөзіне сенсек, өткен демалыс күндері аймақта бірнеше ауылда азық-түлік жетіспеушілігі байқалған. Өңірде қазір бірқатар жолдар әлі де жабық жатыр. Яғни көптеген ауылға жету қиындық тудырады. Сондықтан осы сәтті пайдаланып, азық-түлік бағасының шарықтап кетпеуіне жол бермеу керек дейді мамандар. В нашем управлении действуют следующие телефоны. Елді мекендерде қандайда бір дүкенде азық-түлік жетіспеушілігін байқаған тұрғындар біздің басқарманың 24-00-25 және 24-00-21 нөмірлеріне қоңырау шалып хабарлай алады. Ал бағаның негізсіз қымбаттауын көрген болсаңыздар 50-43-45 немесе 50-40-23 нөмірлер арқылы мәлімдей аласыздар. Барлық жағдайлар бойынша шара қолдануға тырысамыз. Қарлы боран Ақтөбе облысының да жолдарындағы жағдайда қиындата түсті. Бүгін түнде Орынбор Ақтөбе бағытындағы екі автобус Жайсаң шекара бекетінен өткен соң Мәртөк ауылының маңында тоқтауға мәжбүр болды. Себебі ақтүтек боранға байланысты облыс орталығына баратын жол жабылған. Жолаушыларға ыстық тамақ беріліп, қауіпсіздік шаралары түсіндірілді. Кейін автобуста болған 84 адам Орал Алматы бағытындағы пойызға отырғызылып, Ақтөбеге жөнелтілді. Жаңалықтарымызда шетел ақпаратымен жалғастырамыз. Қытайда қауіпті вирустан көз жұмғандардың саны 106-ға жетті. Ал дертті жұқтырғандардың қатары 4000-нен асты. Бұл туралы шетелдің бақ өкілдері Қытайдың мемлекеттік телеарналарына сілтеме жасай отырып хабарлайды. Сонымен қатар вирус жұқтырған алғашқы адам Шри-Ланка мен Германияда тіркелген. Екі елде де дертке шалдыққандар жуырда Хубей провинциясынан келген. Қазір олар дәрігерлердің жіті бақылауында. Айта кетейік, бұған дейін вирус жұқтыру дерегі осы елдерден басқа Гонконг, Макао, Тайвань, Таиланд, Жапония, Оңтүстік Корея және АқШ, Вьетнам, Сингапур, Непал, Франция, Австралия мен Малайзияда да тіркелді. Ал Қытай астанасы Бейжіңде коронавирустан алғашқы адам көз жұмды. 50 жастағы марқұм Ухан қаласында қаңтардың 8 күні болған, ал 22 күні оған нақты диагноз қойылды. Аймақтағы жағдайының ушығына байланысты кеше дүние жүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы Бейжіңге келді. Аталмыш ұйым вирустың адамнан адамға бір қалыптан жоғары деңгейге өзгертті. Барлық елдерде әуежай ішінде жолаушыларды жіті тексеріп жатыр. Жедел жәрдем бөлімдеріне де ерекше мән береміз. Өйткені ауру симптомдары байқалған бірінші кезекте жедел жәрдем көмегіне жүгінеді. Вирустың кең таралып кетпеу үшін барлық шаралар қолға алынды. Коронавирустың жаңа түрін анықтау оңай емес. Сондықтан мамандар өте мұқият болу керек. Медицина қызметкерлерінің денсаулығы да біз үшін өте маңызды. Ел жаңалықтарына ойыссақ, Ақтау халықаралық әуежайында санитарлық карантиндік бақылау күшейтілді. Алдын ала сақтық шараларына сай, шетелден келген жолаушылар тепловизор көмегімен тексерілуде. Құрылғы адамның температурасын 1-1,5 метр жерден анықтайды. 37 градустан жоғары көрсеткен жолаушы бірден тексеріледі. Себебі коронавирустың басты белгісі дене қызуының көтерілуі. Халықаралық әуежай аптасына 20 шақты шетелдік әуе рейсін қабылдайды. Тбилиси, Баку, Стамбул, Мәскеу, Махачкаладан ұшып келген жолаушылар тексерілді. Ал Қытайдан тіке әуе рейстері жоқ. Таңға қарай аэропорт әуежайында қызуы жоғары жолаушылар тіркелген жоқ. Осы бүгінгі таңға дейін. Жолаушылар мен әуежол көлігіндегі жолсеріктер мен жаднамалар тапсырылып, түсініктеме жұмыстар жасалып жатыр. 16 ұшақ тексеріледі апта бойынша.
Шығыс Қазақстан облысы Қатонқарағай ауданында бір, Алтай ауданында екі мектепте тұмауға байланысты карантин жарияланды. Ал сабақ уақытша тоқтады. Үш мектепте 1500 бала оқиды. Оқушылардың 36% тұмауға шалдыққан. Сондықтан ережеге сай карантин жарияланды. Алтай қаласындағы бірнеше білім ордасында да сабақ болмайды. Жалпы өңір бойынша 16 және 22 қаңтар аралығында 4171 адам тұмау жұқтырған. Басым бөлігі 14 жасқа толмаған балалар. Бәрі баладар диагноздар анықталып, ауру күндері анықталып, сон ертерек ауырған баладарды алып тастағанда сонда 36-32% болды екі мектепте. Сондықтан осындай қаулы шығарылды. Президенттік жастар кадр резерві мүшесі 35 жастағы Ержан Әбілханов жаңа лауазымға тағайындалды. Ол Атырау облысы әкімінің орынбасары ретінде жұмысқа кірісті. Оған дейін Қазақстан Республикасы энергетика министрлігінде департамент басқарған қабілетті жас енді атқарушы билікке келді. Болашақ бағдарламасының түлегі тәжірибелі технолог маман туралы толығырақ әріптесім айтып береді. Қашанда қазаны қайнап жататын облыстық әкімдіктің жалынды жасқа жаңа міндеттер жүктейтіні анық. Қарбаласқа қарамастан бізге кейіпкерімізден жарты сағат сұхбат алудың сәті түсті. Ержан Әбілханов, Маңғыстау облысы Жаңаөзен қаласының тумасы. Ол өзі туралы, отбасы мен жастық шағы туралы шешілі сырласты. Бес баланың әкесі қолы қалт етсе, футбол ойнауды ұнатады екен. Бұл спорт түріне бала кезден қызығушылық танытқан. Я болею за итальянский клуб, за Ювентус. Мен негізі көп жылдардан бері итальяндық Ювентус клубының жанкүйерімін. Бір кезде қауымдастыққа бірігіп, сүйікті командамыздың әр ойынын қалт жібермеуші едік. Қазір бос уақыттың өзі санаулы болғандықтан футбол тамашалауға жағдай жоқ. Тек ойынның нәтижелерін бақылап жүремін. Ержан Әбілханов жаңа лауазым бойынша облыстың күрделі салалары, кәсіпкерлік, индустриалды инновациялық даму және мұнай-газ өнеркәсібіне қатысты мәселелерге жауап береді. Жас маманның мақсаты ел игілігіне еңбек етіп мемлекет басшысының сенімінен шығу. График работы здесь сумасшедший. Әрине жұмыс графигі өте тығыз, дегенмен маған осындай мемлекеттік қызмет ұнайды. Өндірісі өркен жайған өңірден тәжірибе жинасам деймін. Жалпы бұл қызмет арқылы адамдармен де жете танысуға мүмкіндік мол. Мені осы жұмыс қалғандар өкінбейтіндей іс сындырсам деймін. Мемлекет басшысы таңдаған 300 резервтік жас маманның 5-еуі Атырау облысының тумасы. Олар осы уақытқа дейін түрлі салада еңбек етіп, өздерін көрсете білген жігерлі жастар. Енді еліміздің әлеуетін арттыруға атсалыспақ. Бұл жастар жылы аясындағы ұйымдастырылған өте керемет жобаларының бірі, ел болашағы үшін өте маңызы зор деп ойлаймын. Бұл жоба бізге нені береді? Жастарға на квази мемлекеттік сектор болсын, саяси әкімшілік мемлекеттік қызмет болсын, сол жерде басшылық лауазымға орналасуға үлкен мүмкіндік береді. Бүгінде еліміз бойынша резерв құрамына енген 50 адам жаңа лауазымдарға тағайындалды. Биылғы жылдың аяғына дейін мемлекет басшысының тапсырмасымен тағы 100 қызметкер жауапты жұмысқа орналасады. Арыстанбек Кенже, Амантай Матенов, Атыраудан. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Шымкентте волонтерларға әлеуметтік студенттік кредит жобасы аясында қайтарымсыз қаржы беріледі. Басты мақсат волонтерларды ынталандыру. Жоба аясында жылына 20 сағат волонтерлік қызметпен айналысатын студентке 20 мың теңге, 50 сағат волонтерлік қызметпен айналысқан студентке 50 мың теңге беріледі. Сондай-ақ ақшалай сыйақы және белсенді жастарға академиялық кредит қарастырылған. Жобаға қатысушылар әуелі волонтерлардың бірыңғай интернет платформасына тіркелуі қажет. Қазіргі шаһарда 1635 ерікті бар. Екі бағыттан болады, екі ваучер деп айтсам болады. Біріншісі, студент 20 сағат таңдайтын болса, ол сол атқарылған 20 сағатына 20 мың теңге ақы алады. Екіншісі, 50 сағат және де ол академиялық сағаттарының қайтадан есептелуіне ие болады. Бұл деген сөз, жаңағы жастарымыз өзіне қажетті, өзінің бағытындағы жұмыстармен айналысып, сол айналысқан жұмысына ақы алады. Тікелей эфирдегі бастырнаның түскі жаңалықтары осымен тәмәм. Қазір әдеттегідей ауа райы болжамы. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.